Мен қалаға жұмысқа тұрып, қала шетіндегі арзан пәтерге келдім. Кешке үйге келіп, бірден төсекке жаттым. Шаршағаным соншалық ешнәрсе істегім келмеді. Түнгі сағат 3 шамасында төбедегі көшінің еденін тарсылдатып жатқанын естідім. Мен бетіме жастықты жауып ұйықтап қалдым. Келесі түнде бәрі қайталанды. Таңертең көршілерге барып, түнде шу шығармауын сұрайын деп шештім. Мен жоғарыға көтеріліп, есікті қақтым. Есікті сүйкімді әже ашты да мені қонаққа шақырды. Мен оған ұрсайын деп барып тұрған соң кішкене біртүрлі болып қалдым. Бірақ әже мені дастарханға шақырып, маған шай мен тоқаш ұсынды. Онымен бір кесе шай үстінде әңгіме айтып отырған кезде тоқаш менің тамағыма тұрып қалды. Тыныс ала алмай қалдым. Көздерім маған көмектеспей отқан әжеге және тоқашқа қарай берді. Содан кейін кеудемнен қатты ұрып қақалғаным басылды. Мен подъезге шығып, түндегі шу туралы ештеңе айтпағаным есіме түсті. Түнгі сағат 3-те бәрі қайталанды. Түнгі сағат 3-те мен көршімнің есігін қағып, бұл ессіздікті тоқтатуын сұрамақшы болдым. Мен бірнеше рет қақтым, есікті ешкім ашпады, керісінше қарама-қарсы тұратын көрші ашты. Неге сен есікті қайта тұрып шу шығарып жатсың? Мен осы пәтердің астында тұрамын. Бұл көршім маған ұйықтауға мүмкіндік бермейді. Түнімен тарсылдатып, ыдыс-аяқтың бәрін салдырлатып шығады. Сен не жындысың ба? Бұл пәтер ұзақ уақыт бойы бос тұр. Оның егесі шамамен 8 жыл бұрын қайтыс болған. Ол тоқашпен шай ішіп, тұншығып өлген десе де болады. Ақымақ. Ешкім өмір сүрмейді, бірақ мен онымен шай ішіп едім ғой. Жақсы, мен кеттім, кешіріңіз. Әрдайым осы әңгіме. Жаңа тұрғын келсе де сол баяғы оқиға. Есімнен тандыратын шығарсыңдар. Мен көшеге шығуды ұйғардым. Ұйқым жоғалып кетті, ұйқым келмейді. Үйге қайта оралу қорқынышты болды. Ал ана пәтерде жарық жоқ. Терезелер ескірген, қараусыз қалған көрініп тұр. Мен сол кезде әлгі кемпірдің бейнесін көрдім. Ол қолындағы сынған кесесімен күлімсіреп қарап тұрды.